түркістан облысының прокурорлары атамекен ауыл тұрғындарын сырттай жұмысқа орналастырып оларға бөлінген қаржына, қалталарына басып келген шенеуніктердің қылмысын әшкереледі әкімдік пен, аудандық жұмыспен қамту орталығы қызметкерлері жұмыссыз ретінде тіркелген дан астам адамды жастар практикасы шеңберінде жұмыстарға қаға жүзінде жалған орналастырып отырған яғни лауазымды жұмысқа қабылдау туралы бұйрықтарды шығарып ай сайынғы жалақыларын мен банктердегі аударып келіпті осылайша жұмыспен қамтуға бөлінген бюджеттің 24 миллион теңгеден астам қаржысын қалтасына басқан қазір прокуратура қызметкерлері іс бойынша материалдарды сотқа дейінгі тергеп тексеруді жүзеге асыру үшін аумақтық сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызметіне тапсырды